химия өнеркәсібіндегі еңбекті қорғау пәні 5-6 дәріс тақырыбы мекемедегі еңбекті қорғауды басқару. Жалпы жоспар бойынша еңбек кодексімен негізгі ұғымдарға тоқталамыз. Негізгі ұғымдар еңбек дегеніміз. Адамдардың өмірі үшін қажетті материалдық, рухани және басқа құндылықтарды жасауға бағытталған адам қызметі болып табылады. Еңбек қатынастары дегеніміз тараптардың әдетте неше еңбек және ұжымдық шарттар негізінде белгілі бір еңбек қызметін жүзеге асыру жөнінде туындайтын жұмыс беруші мен қызметкер арасындағы қатынастар болып табылады. Жұмыс берушінің актілері дегеніміз, яғни жұмыс берушінің оның өкілінің шығаратын актілері, яғни бұйрықтар, үкімдер, нұсқаулар, ішкі еңбек тәртіп ережелері және тағы басқалар болып табылады. Жеке еңбек шарты дегеніміз қызметкер мен жұмыс берушінің арасында жазбаша түрде жасалатын екі жақты келісім. Ол бойынша қызметкер жұмыс берушінің актісін атқара отырып белгілі бір мамандық, біліктілік немесе лауазым бойынша жұмысты орындауға міндеттенеді. Ал жұмыс беруші қызметкерге жалақысын және заңды тараптардың өзара келісімінде көзделген өзге де ақшалай төлемдерді уақытында толық төлемінде төлеуге еңбек туралы заңдармен ұжымдық шартта көзделген еңбек жағдайларын қамтамасыз етуге міндеттенеді. Зиянды, яғни өте зиянды еңбек жағдайлар дегеніміз белгілі бір өндіріс факторларының әсер етуі қызметкердің жұмыс қабілеті төмендеуіне немесе ауруына немесе оның ұрпақтарының денсаулығына теріс ықпал етуіне әкеп соғатын еңбек жағдайлар болып табылады. Қауіпті еңбек жағдайлар дегеніміз белгілі бір өндіріс факторларының әсер етуі еңбекті қорғау ережелері сақталмаған жағдайда қызметкер денсаулығының кенеттен күрт нашарлауына немесе оның жарақаттануына немесе қайтыс болуына әкелетін еңбек жағдайлар болып табылады. Ауыр дене жұмыстары дегеніміз қызметкердің ауыр заттарды қолмен көтеруге немесе орнын ауыстыруға байланысты қызметтердің түрлері болып табылады. Мысалы, 300 килокалория сағатынан астам күш қуат жұмсайтын басқа да жұмыстар болып табылады. Демалыс уақыты дегеніміз қызметкердің еңбек міндеттерін орындаудан бос және оны өз қалауы бойынша пайдалана алатын уақытын айтады. Жалақы дегеніміз істелінген еңбек үшін оның күрделілігіне, саны мен сапасына сәйкес төленетін ақысы болып табылады. Ұжымдық шарт дегеніміз бір немесе бірнеше жұмыс берушілер, олардың өкілдері және бір немесе бірнеше кәсіптік одақтар немесе кәсіптік одақтарға мүше емес, бірақ келісімсөздер жүргізу үшін өз ұйымын құрған қызметкерлер қол қойған жазбаша шарт түрінде хатталған құқықтық акт болып табылады. Қызметкер дегеніміз, яғни жұмыс беруші мен еңбек қатынастарында тұратын және жеке еңбек шарты бойынша жұмысты тікелей орындайтын жеке тұлға. Жұмыс беруші деген қызметкер еңбек қатынастарында тұратын заңдық немесе жеке тұлға. Жұмыс уақыты қызметкер жұмыс берушінің актілерімен жеке еңбек шартының талаптарына сәйкес еңбек міндеттерін орындайтын уақыт. Еңбек міндеттері қызметкермен жұмыс берушінің жеке еңбек шартымен байланысты міндеттемелері. Еңбек қатынас жағдайлары, яғни еңбекке ақы төлеу, оны қорғау мен нормалау жағдайы, жұмыс режимі, мамандықтарды қоса атқару мүмкіндігі мен тәртібі, техникалық, санитарлық, гигиеналық, өндірістік, тұрмыстық жағдайлар, сондай-ақ жеке еңбек және ұжымдық шарттар тараптарының келісімі бойынша өзге де жағдайлар. Кемсітушілікке тыйым салу, яғни өзінің еңбек құқықтарын іске жаңағыдай іске асыруға әркімде тең мүмкіндіктері бар, иә. Жынысына, жасына, нәсіліне, ұлтына немесе біліміне, мүлік және қызмет жағдайына, тұрғылықты жеріне, дініне, сеніміне, азаматтыққа, қоғамдық бірлестіктерде болуына, сондай-ақ қызметкердің іскерлік қабілеті мен оның еңбегінің нәтижелеріне байланысты болмайтын басқа да жаңағы мән-жайларға қарамастан ешкімнің де еңбек құқықтары шектелуге тиіс емес, иә. Немесе оларды іске асыруда қандай да бір артықшылықтарға алуға да тиіс емес.
жұмыс беруші мен қызметкер арасында еңбек қатынастары нормативтік актілер мен еңбек туралы заңдарға сәйкес жасалған жеке еңбек ұжымдық шарттармен реттеледі. Жеке еңбек ұжымдық шарттардың талаптарын тараптар біржақты тәртіппен өзгерте алмайды. Мәжбүрлі еңбекке тыйым салынады. Мәжбүрлі еңбекке тек сот үкімі бойынша немесе төтенше немесе соғыс жағдайларға жарияланған кезде ғана жол беріледі. Кәсіпорындағы еңбек қорғау жұмысын Қазақстан Республикасының еңбек кодекс баптарына сүйене отырып, жұмыс орнының басшылары мен мамандары ұйымдастырады. Еңбек қорғауды ұйымдастырудың қысқаша жүйесі бұл қауіпсіз еңбек ету әдістеріне оқыту, үйрету, мазмұн түріне және өткізілу мерзіміне қарай нұсқаулар төмендегілер болып бөлінеді, яғни кіріспе нұсқау, жұмыс орындағы алғашқы нұсқау, қайталама нұсқау, қосымша нұсқау және тиісті нұсқау болып. Одан кейін жұмысшыларды жұмыс киіммен және жеке басты қорғайтын құрал жабдықтармен қамтамасыз ету қажет. Шаруашылықта қолданылатын машиналар мен қондырғылардың ақаусыз жұмыс істеуін қамтамасыз ету керек. Кешендегі цехтағы әр жұмыс орындағы санитарлық гигиеналық жағдайларын қадағалау, еңбек қорғау жұмысын жоспарлы түрде жүргізу. Мінекей осылар жатады. Қазақстан Республикасында еңбек кодексі баптарында айтылғандай, еңбекті қорғау жөніндегі заң және өзге де нормативтік актілерді бұзуға, кінәлі не қадағалау мен бақылауға кедергі келтіруші лауазымды адамдар белгіленген тәртіппен әкімшілік тәртіптік материалдық немесе қылмыстық жауапқа тартылады. Мамандар үшін жауапкершілік, яғни әкімшілік иман шарт жазалауы, ескерту жасау, көпшілік алдында ұялту, жұмысын төмендету, жұмыстан босату тағы басқа. Екіншіден, тәртіптік қызметкерлердің, яғни бастықтың алдында шаруашылықтың ішкі тәртібін бұзғаны үшін беретін жауапкершілік. Материалдық шығынның құнын төлеу, егер айыпты болса, иә, толық төлеу, жартылай төлеу, яғни бұны көпшілік жиналыста шешеді. Қылмыстық жауап, бас бостандығынан айыру және жұмыс орнынан айыру, тағы да басқалар. Еңбек қорғауды басқару негізгі мақсаты қауіпсіз еңбекті ұйымдастыру, денсаулықты және еңбекшінің еңбекке қабілетін сақтау болады. Еңбек қорғауды және жүйе әдісімен басқарған тиімді деп саналады. Бұндай әдіспен басқарғанда мыналарды бөліп алуымыз керек, яғни объект, субъект, басқару тәсілі. Басқару объектісіне еңбек ету жағдайы, еңбекшілер қауымының еңбек тәртібі, оларға әсер ететін өндірістік қауіп қатерлер және кәсіптік қорғау. Басқару субъектісі цехтық басқару, дереу қимыл жасауға да ыңғайлы болу керек. Басқару тәсілі негізгі басқаруға келіп түскен хабарлардың дәлдігіне, толықтығына байланысты болады. Осындай бөлшектеген жаңағы жүйе әдісінің кемшіліктері байқалады. Бұнда басқару субъектісінің жетілмегені байқалады. Сондықтан шаруашылықтардағы еңбекті қорғау төмендегідей үш шартқа қанағаттандыру керек. Яғни жүйенің алдына қойылатын айқын мақсат болу керек. Жүйеден бөлініп шығатын кіші жүйелер болу қажет. Және үшіншіден жүйе өзінен жоғары сатыдағы жүйеге бағынышты болу керек. Егер осының бәрі басқаруының бақылау, тексеру, тіркеу және талдау, жоспарлау, тәрбиелеу тәртіпті қатаңдату және тағы басқалары. Еңбекті қорғаудағы бақылаудың ең тиімді жолдарының бірі үш сатылы бақылау. Ол деген шаруашылық бөлімнің басшысы, яғни күнделікті бас мамандар жұмысына немесе он күндікте бір рет, шаруашылықтың басшысы айына немесе 90-ына бір рет тексеру нәтижесін жазба түрде шығарады.